Денсаулық сақтау министрлігі бекіткен дәрі-дәрмектің шекті бағасына бірқатар өңірлердің фармацевттері 50 теңге қосып сатып жатыр. Әсіресе Қарағанды дәріханаларында дене қызуын төмендететін препараттар 90 теңгеден кем сатылмайды. Ал Алматы облысының дәріханаларында парацетамол, аспирин деген дәрілер атымен жоқ. Есесіне Қызылорда облысында вирусқа қарсы препараттар шекті бағадан төмен саудалануда. Ал Қарағанды облысында денсаулық сақтау министрлігі шекті бағасын бекіткен препараттардың құны әртүрлі. Мәселен, шекті бағасы 35 теңгеден басталатын парацетамол дәрісін мына дәріханадан 90 теңгеге сатып алуға болады. Фармацевттер министрлік барлық дәріханаларға бірдей бекіткен бағаға шамамен 50 теңге қосып жатыр. Ал вирусқа қарсы азитромицин, сумамет сияқты препараттар кейбір дәріханаларда әлі жоқ. 95 Қазір Талдықорған қаласында халық арасында парацетамол мен аспиринге сұраныс артқан. Біз бірнеше дәріханаларды аралап көрдік, бірақ көптеген жерлерде аталған дәрі-дәрмек түрі жоқ. Мәселен, артымызда тұрған қаладағы үлкен дәріханалардың бірі саналатын орталық дәріханада аспирин мен парацетамол жоқ. Мұндағы мамандардың сөзінше, дәл осы дәрі-дәрмектің таусылуына халық арасындағы сұраныстың артуы себеп болған. Ал өзге дәріханадағылар дәл осы парацетамол мен аспириннің біраз уақыттан бері өздеріне жеткізілмегенін жеткізді. Ал жалпы дәл осы парацетамол мен аспирин 90 теңгенің төңірегінде саудаланып жатыр екен. Қызылорда қаласындағы дәріхана басшылары да дәрі-дәрмектерді шекті бағадан асырмауға тырысып бағудамыз дейді. Мен қазір қаладағы ең ірі дәріханалардың бірінде тұрмын. Жұрт осыдан бір айдай бұрын табандарынан тозып іздеген аспириннің негізі шекті бағасы 121 теңге болса, ол мұнда 80 теңгеден сатылып жатыр. Ал елге жайылған індетке байланысты ең көп сұранысқа ие болған дексаметазонның шекті бағасы 3584 теңге. Ал ол мұнда 2700 теңгеден сатылып жатыр. Және де С дәрумені мұнда 350 теңгеден сатылып жатса, оған бекітілген шекті баға 372 теңгені құрайды. Абай Нұржанұлы, Мейрамгүл Салқынбаева, Самал Қабышева, Информбюро.